Не үшін баланы мектеп алды даярлық курстарына беру керек? Бала мектепке барар алдында міндетті түрде осындай мектеп алды даярлық курстарынан өту керек. Және де ол курстар тек қана мектептегі әліпбимен шектелмеу керек. Ол арнайы методикамен жасақталған болса, онда жақсы болады. Не үшін? Себебі біздегі нейромат бағдарламасы Озат оқу орталығында арнайы программамен жүреді. Бұл жерде баланың екі жақ миын қатар дамытуға тырысамыз. Есте сақтау қабілетімен жұмыс жасаймыз. Себебі бала әріпті жаттау үшін алдымен оның миын жаттықтырып алу керек. Ол бізде нейрогимнастикадан басталады. Және де түстерді жаттау арқылы, оларды айыру арқылы, бұл жақта да мимен өте маңызды связьдар жұмыс жасайды. Одан бөлек бізде көркем жазу курсына қолды үйретеміз. Мектепке баратын бала, ол садикте үйренгені бір бөлек. Мектепке барған кездегі дағды бөлек. Ол үшін біз не істейміз? Саусақтың ұшындағы нерв жүйелермен жұмыс жасаймыз, точкалармен жұмыс жасаймыз. Ол бізде сазбалшықпен жұмыс болуы мүмкін. Ол бізде екі қолмен сурет салу болуы мүмкін. Ол нейрогимнастика болуы мүмкін. Күріш және тағы да басқа дамыту барысында жасалатын жаңағы методикалар болады. Бұл программа бізде 3 күнде 42 әріп жаттау деген программадан бастаймыз. Бірақ мақсат 3 күнде 42 әріпті жаттап алу емес. 2 айда әріптерді есте сақтап шықса, оны бір арнайы тәсілдермен өлең арқылы жаттатамыз. 10 шақты әріп өткенде уже бала буындап оқуға көше бастайды. 7 күнде буындап оқы, 14 күнде сөзбен оқытпақ деген секілді кітаптарымыз бар. Өзімнің авторлық методикамен шығарған 30 күнде буындап оқу курсы бұл баланы жеңіл түрде буындауға түсіреді. Егер сіздің балаңыз осындай бір дайындықтардан өтпейтін болса, мектепке барып бірден сабаққа кірсе алмайды. Мысалы, бізде биыл 1-ші сыныпты оқытқанымда мынандай практикада бала болды. Ешқандай дайындықты көрмеген, садикте болған, бірақ дайындықта особо мән берілмеген. Ата-анасы хотя оның тәрбиеші болғанымен де, баласының есте сақтау қабілетінде проблема бар екеніне көзін жұма салған. Ол 1-ші сыныпқа барған кезде баладан анық байқала бастады. Себебі басқа балалар жазады, оның жазу өте нашар. Бір бетке целый бір букваны ғана салады. Екінші проблемасы әріпті шатастыра береді. Үшіншісі санды теріс қаратып жазып қояды. Бұл екінің бірінде кездесіп жатады. Бұнымен қандай программа арқылы жұмыс жасаймыз? Дисграфия, дислексия, бұндай арнайы методикалар бар. Міне осы арқылы біз баланы 2 айдың ішінде қалыпқа келтіруге көмектестік. Әрине бұл ата-ананың тарапынан, оқу орталығының тарапынан және де мектептегі мұғалімнің тарапынан 3 жақты жұмыс жүрді. Сізде балаңызды нәтижелі дамытқыңыз келсе, нейромат программасына беруге кеңес беремін. Ол арнайы 5 түрлі кітаптан тұрады. Біріншісі әріп жаттату, әріп танытпақ. Екіншісі көңілді математика, балаға санды таныту, 20-ға дейінгі санды қосып азайту, құрамын үйрету. Бұл да қызықты жаттығулардан тұру керек, іш пыстырарлық емес. Үшіншісі логиканы дамыту, төртінші креативті дамытуға бағытталған, бесіншісі бұл көркем жазу. Міне бұның барлығы және де қол өнерге байланысты сабақтар жүреді. Қолдан жаңа әріп жасау, сан жасау, түрлі қима қағаздарды пайдалану, сазбалшықты пайдалану, пластилинді пайдалану деген секілді, күріштерді пайдалану, дәнді дақылдарды, мұның барлығы әрі тыныс алу жаттығулар бар. Бұл да баланы дұрыс сөйлеуіне, дыбыстарды дұрыс шығаруына да үлкен көмегін тигізеді. Сондықтан да айтар едім, кез келген ата-ана балаңыз 1-ші сыныпқа дайындалып жатыр ма, міндетті түрде нейромат программасын алып келіңіз.